Жүзін жасырып, атын атамауды өтінген бұл бала қазір 7-ші сыныпта оқиды. Бірақ осыдан 2,5 жыл бұрын сабаққа ден қоюды мүлдем ұмытқан. Туған анасы жат ағымның жетегінде кеткен жігіт керіп, 6-ші әйелі болуға келісіпті. Осыдан кейін сақалды өгей әке, өрімдей баланың берекесін қашырады. Жап жақсы оқып жүрген жеткіншек аз уақытта күрт өзгеріп сала берген. Много было запретов, мне нельзя было. Ол мектепке баруыма қарсы болды. Компьютермен телефонға мүлдем жолатпады. Ислам дінін қабылдап, Құран кітабын оқуымды талап етті. Шыны керек, өгей әкемнің бұлғылығы маған ұнамады. Сондықтан анама барлығын айтып бердім. Алайда анамда мені қолдаудың орнына зекіп сөйлеп, теріс ағымның қатарына кіргізгісі келді. Өрімдей баланың анасы қазір хиджаб киіп намаз оқиды. Бұрын христиан дінде жүрген келіншек қапа сақал өсірген жігітпен танысқан күннен бастап оның шырмауынан шыға алмапты. Өгей әкеден әбден қорлық көрген бала анасынан қайыр болмаған соң өз әкесіне хабарласып араша түсуін өтінеді. Осыдан кейін жәбірленуші тарап құзырлы орындарға шағымданған екен. Шаңырақ орталығының жағы мамандары, дінтанушы теологтар арнайы жағы өз әдістерімен анықтады, яғни тестілеу жүргізді, сұрақ жауап алу арқылы оның осы қазіргі кездегі көп жаңағы мәселе тудырып жүрген теріс діни ағымның жаңағы белсенді мүшесі екендігін біз сондай бір қорытынды шығардық. Өздерінен өзгені харам санайтын теріс ағым өкілдері осы оқиғадан кейін шаңырақ оңалту орталығының мамандарымен тілдескен. Дінтанушылар адасқандарды райынан қайтаруға тырысыпты. Бірақ мәмілеге келуден бас тартқан олар өрімдей баланы керек етпейтіндерін анық білдірген. Вам вероубеждение, которое вот вы сейчас прививаетесь и придерживаетесь, оно важнее, чем лишиться ребенка. Это все воля Аллаха. Понимаешь, в Коране написано даже, все вы будете все испытаны после того, как станете на правильный путь, вы будете испытаны, то что и детьми, и потомством, и имуществом, и всем возможным, то что это касается в этом мире, понимаете? Анасының серігі көрсеткен қысымға шыдамаған бала қазір өз әкесімен бірге тұрады. Аудандық сот жеткіншекті әкесіне беруді ұйғарыпты. Ал кәмелет жасына толмаған өрінге өзі өреген салафиттің ісімен енді құзырлы орындар айналысады. Қазір күдікті тек жат ағым өкілі ретінде тіркеуге алынған. Ал санасы шырмалуға шақ қалған баланың әкесі бұл оқиға көпке сабақ болса екен дейді. Бұл звонок телефонный, где он очень в расстроенных чувствах. Ұлым маған жылап тұрып телефонмен хабарласты. Анасынан дереу алып кетуін өтінді. Осыдан кейін баламды үйге алып келдім. Бұл оқиға баламның сабақ үлгеріміне, дүниетанымына кесірін тигізді. Қазір әр кезде ұлымның жанынан табылуға тырысамын. Өткенді ұмыттыру үшін түрлі үйірмелерге қатыстырып жатырмын. Оқуына жіті мән берудеміз. Анықталғаны, баланы теріс ағымға итермелеген күдікті салафиттердің ішіндегі матхалиттердің қатарынан екен. Ол Сауд Арабиясында кеңінен танылған Назратулла Абдіқадыров пен Махмад Ділмұраттардың уағызын тыңдаған болуы керек. Былтырғы жылы бір ғана Алматыда теріс ағым ұстанған 570 адам анықталған екен. Дінтанушылардың ықпалымен олардың жартысына жуығы дәстүрлі дін жолына қайта түскен. Дастан Сейілханұлы, Рашид Дин Якупов, Алматы телеарнасы.